Күз мезгілі телевизия мамандары үшін жаңа маусымның бастауы. Осы дәстүрді үзбеген ұлттық арна бұл күндері өтіп жатқан Астана Медиа Уик форумының аясында жаңа жобалар таныстырды. Қазақстан телерадио корпорациясы еңбектеген баладан еңгеген кәрінің де қалауын ескеріп түрлі жанр мен форматтағы өнім ұсынып отыр. Сонымен ұлттық арна жаңа маусымда көрерменді немен қуантпақ? Қару ғалам, көзі камера, сөзі мерген. Ұлттық арна ұжымы 61-ші маусымға мықтап дайындалды. Бастысы, көзі қарақты көрерменнің қатысуымен тікелей эфирде боямасыз өтетін жобаларды көбейтті. Ал халықтың көңілінен шыққан бұрынғы бағдарламаларға жаңа реңк беріп, қайта ұсынып отыр. Сабақтастықты сақтауымыз керек осы ұлттық арнада, бұл біздің парызымыз, бұны барлығымыз жақсы түсінеміз. Сондықтан да 14 жаңа жобамен қоса, біз көрерменнің көңілінен шыққан 10 жобаны сақтап қалдық, жаңа форматта аудиторияға ұсындық. Дара жол жобасы, Дананың жігіті арамызда отыр, көрерменнің көзайымы, Парасат майданы да қанымды осында жаңа көрдім, Мәселе хабары, сондықтан да олардың барлығы да сақталады. Бір сөзбен айтқанда бізде жаңалық көп, жоспар көп. Жаңа жоба ашық алан саяси ток-шоудың эфирге шыққанына екі апта ғана болса да, бірден көрерменмен кері байланыс жақсы орнады. Бұл бағдарламаға тек WhatsApp мессенджер арқылы 4000-нан аса сұрақ түсіп, бір сағатта 1000-нан астам қоңырау шалынады. Ниет әлеуметтік жобасының да жағымды жаңалықтары бар. Бағдарламаның небәрі екі санында науқас бала Түркияда емделуге мүмкіндік алып, көп балалы отбасы баспанаға ие болды. Корпорацияның кішкентай көрермендер үшін де ұсынары көп. Жаңа маусымда 21 жаңа жоба жарық көреді. Оның 11-і анимациялық фильм, 4 телехикая және 6 бағдарлама. Ұлттық арна отандық телехикаялар керуенінде ұсынып отыр. Жалпы саны 219 бөлім болатын 14 жаңа көп сериялы фильмдер көрсетіледі. Тарихты отбасымен махаббатты сипаттайтын шытырманға толы телехикаялармен қоса еліміздің көрікті жерлеріне арналған деректі фильмдер топтамасы да бар. Тағы бір жағымды жаңалық. TNS Central Asia зерттеу компаниясының деректері бойынша Қазақстан арнасының рейтингтік көрсеткіштері көктеммен салыстырғанда 121% өскен. Яғни төл өнімдер көрерменнің көңілінен шыққан сыңайлы. Ендеше Қазақстанның басты арнасы алдағы уақытта да үнемі қосулы болсын.